14-ші қаңтар күні еліміз бойынша қазақстан республикасы парламенті сенатына депутаттарды сайлау өтеді біздің өңірден үміткер ретінде тіркелген үш кандидат ауыл аудандарды арылап үгіт насихат жұмыстарын жүргізуде кезекті осында кездесу облыстық мәслихаттың депутаттарымен өткізілді ақболат жабыл айтып берсін облыстық мәслихат депутаттар алдында сөз алған үміткерлер өздерінің сайлауалды бағдарламасын таныстырды онда ұстаз мәртебесін арттыру денсаулық спорт туризм ауыл шаруашылығын дамыту азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету жер тағы басқа да ең өзекті деген мәселелер қамтылған тыңдаған құлаққа бәрі де керемет бірақ бұның барлығы да әзірге бағдарлама ғана ал осы айтқандарды да жүзеге асыру өңірдегі ең өзекті әлі күнге шешілмеген проблемаларын жоғары мінберде айтып шешімін шығаратын жолды табу сенатқа баратын болашақ депутатқа аманат өз таңдауымызды жасаймыз ғой дегенмен де ә, біз көп жағдайда нені көреміз ә, сайланып барған депутаттар үлкен імбарларда кей жағдайда тіпті осы мына жайыққа қатысты мәселелердің өзін көтермей ә, былай жалпы тілмен жалпақ тілмен айтқанда ұйқыда жатады деген әңгіме халық арасында жоқ емес бар сондай болмау керек деп ойлаймын жаңа қазақстанның жаңа депутаттарына парламент сенаты депутаты атануға үміткер үшеудің есімдері облыс жұртшылығына жақсы таныс Әрқайсы өз қызмет саласының тәжірибелі білгір мамандары бірақ олардың арасынан көп дауыс жинаған біреуі депутат мандатына ие болуға тиіс ал сенім жүгін арқалаған азамат елдің аманатын орындайды деп сенеміз дейді облыстық мәслихаттың депутаттары не күтеміз олардан бұл әрине бұл мемлекетіміздің еліміздің дамуына үлес қосса деген көркеуіне үлес қосса екен және біздің өңірдегі қазіргі таңда актуалды және шешілмей жатқан мәселелерді шешуге өздерінің үлестерін қосса деген үміттенеміз әрине кандидаттар бұған дейін ауыл аудандарды аралап кездесулер өткізді өз бағдарламаларын таныстырды бүгін үміткерлердің үгіт насихат жұмыстарының соңғы күні ал 14 қаңтар күні жергілікті мәслихаттың депутаттары өз дауыстарын беру арқылы қазақстан республикасы парламенті сенатына өңірдің өкілі ретінде үшеудің ішінен біреуін таңдап үкілейтін болады ақболат Мұстажабылы, рүстем есжанов армат рахметжанов ақжайық жаңалықтары